Көктем ерте келетінін синоптиктерден артық зообақ мамандар жақсы білетін сияқты. Оны олар кірпі мен борсықтың қысқы ұйқыдан ерте оянғанынан білді. Айтуларынша осы жануарлардың әрекеті ауа райын дәл болжайды. Әсіресе кірпі көктем туралы мәліметті тура жеткізеді дейді олар. Сондықтан оған көп сенеді екен. Кениялық мүсінші браконьерлердің тұзақтарынан қалған металды пайдаланып, жануарлардың мүсінін жасаумен айналысады. Көп ұзамай мүсіншінің туындыларына сұраныс жоғарылап, ол кішігірім шеберхана ашуды жөн көрді. Сөйтіп, алып жолбарыс пен керіктердің мүсіндері көбейе бастады. Бұл арқылы Киоком Витеке қоршаған орта мен жойылуға азақ қалған жануар түрлерін сақтап қалуған дейді. Ағзаңыздағы микробтар жасыңызды анықтап береді. Әлемдік зерттеушілер адам микрофлорасы қартаю процесіне қаншалықты әсер ететінін зерттеуде. Америкалық молекулярлы биологтар тері микрофлорасын 2 жыл бақылау нәтижесінде адам жасын дәл анықтайтын алгоритм ойлап тапқан. Адам терісінде іштегі жасушаларға қарағанда 10 есе көп бактерия мен түрлі микрофлора тіршілік етеді. Бұл ас қорыту және зат алмасудан бөлек адамдардың сәрекеттеріне де ықпал етеді. Зерттеу барысында асқазан ішек жолдарының микробиомасы жас мөлшеріне қарай өзгеріп, тіпті ересектерде қартаю процесін жылдамдататыны белгілі болған. Мұндай зерттеу әдісі арқылы қарттар мен ауыр науқастардың жас мөлшерін, денедегі өзгерістер айқындалады. Көк шай, тосап пен бал. Көршілес Ресейдің Клин қаласында самаурын фестивалі басталды. Шарам ресейлік шай дәстүріне арналған. Ал самаурынды ең жылдан болып қайнатқан қатысушы жеңіске жетіп, бағалы сыйлықтармен марапатталды. Сондай-ақ фестиваль барысында самаурынның төрт түрін арнайы ұйымдастырылған көрмеден көруге болады. Солардың ішіндегі ең көнесінің тарихы сонау 1708 жылдан басталады. Жалпы шара 3 жылдан бері өткізіліп, биыл 2000-нан астам халық жиналды.